Тұрғындардың қауіпсіздігін арттыру мақсатында жерасты өткелдері салынып, көшелер асфальтталып жатыр. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков шаһардағы бірқатар құрылыс нысандарын аралады. Алаш базары жанынан салынып жатқан жерасты өткелдің жұмысымен танысты. Сондай-ақ Абай ауданы тұрғындарымен есептік кездесуден кейін әкім халықтың арыз талаптары бойынша тәуелсіздіктің 20 жылдығы тұрғын алабына барып, мәселені көзбен көрді. Шымкент қаласының әкімі Ғабит Сыздықбеков Алаш Бекжан базарлары маңындағы жаяу жүргіншілер өткелінің құрылысымен танысты. Темірлан тасжолы және Алматы А2 автожолы арқылы өтетін жер асты жаяу жүргіншілер өткелінің техникалық-экономикалық көрсеткішіне тоқталсақ, тоннель ұзындығы 46,5 метр, ені 6,1, биіктігі 2,65 метрді құрайды. Бүгінде құрылыс жұмыстарының орындалуы 80% құрап отыр. Нысан жыл соңына дейін пайдалануға беріледі, ал Бекжан базары маңында А2 автомобиль жол арқылы өтетін жаяу жүргіншілер өткелі бойынша тоннель ұзындығы 24 метр, ені 4, биіктігі 2,5 метрді құрайды. Жұмыстар 45% орындалған, осы жылы халық игілігіне беріледі. Қазіргі таңда қалада тәулігіне 50 мың текше метр су өңдейтін жаңа кәріз тазалау ғимаратының құрылысы жүріп жатыр. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков аталған нысанға барып, құрылыс жұмысымен танысты. Жасыл қала бағдарламасы аясында қолға алынған кәріз тазарту ғимараты құрылысының жобалық құны 3,5 миллиард теңгені құрайды. Еуропалық даму және қайта құру банкі жартылай қаржыландырса, мемлекеттік қолдау 1,75 миллиардты құрайды. Кешенді жаңа технологиялық нысанның құрылысы 2 жыл қатарынан жүргізіледі. Қазіргі таңда қалада тәулігіне қуаттылығы 150 текше метр су өңдейтін тазарту ғимараты жұмыс істеп тұр. Бұл қуаттылық халық жыл сайын артып жатқан 3-ші мегаполиске аздық етеді. Сонымен қатар көктем мен күз айларында кәріз тазарту ғимаратына тәулігіне 160-170 мың текше метр қар мен жаңбырдан қалған ағынды су қосылады. Сондай-ақ 2023 жылы бюджет есебінен салынған кәріз желілеріне самал 1, самал 2, солтүстік батыс, қайтпас 1, қайтпас 2, оңтүстік шағын ауданы және Қаратөбе тұрғын алабынан барлығы 41 мың жеке үй кәріз жүйесіне қосылады. Қала басшысы Ғабит Сыздықбеков Абай ауданы тұрғындарымен есепті кездесуден кейін көтерілген мәселелер бойынша тәуелсіздікке 20 жыл тұрғын алабына арнайы барды. Жергілікті халық әкімімен кездесуде елді мекендегі мектеп тапшылығы мәселесін жеткізген еді. Бүгінде нөмір 95-ші жалпы орта мектепте 535 оқушы білім алады. Оқу ордасының ғимараты ескі болғандықтан орнына жаңа мектеп салу жоспарланған. Қала әкімі аталған нысанды аралап, халықтың ұсынысын тыңдады. Тұрғындар бұл білім ошағының іргетасы мен қабырғасы сапалы екенін алға тартты. Күрделі жөндеу жүргізу қажеттігін айтты. Арыз талапты ескерген қала әкімі білім басқармасының басшысына мектепке қатысты тиісті сараптамалық зерделеу жұмыстарын жүргізіп, осы бағытта арнайы комиссия құруды тапсырды. Оқушы саны артып отырған тұрғын алапқа қосымша жаңа мектеп қажет екенін ескеріп, жауаптыларға нақты тапсырмалар жүктеді. Есептік кездесуде Самал үш шағын ауданының тұрғындары Шұбаркөл, Зенді, Юсупов көшелерін асфальттау бойынша мәселелерді де көтерді. Халық жауын шашын кезінде болатын су басу қаупіне де жауаптыларын назарын аударды. Мегаполис әкімі тиісті басқарма басшыларына өзекті мәселенің барлығын назарға алып, шұғыл тиісті шаралар қабылдауды тапсырды. Нұрлан Пайызов, Диана Алиқызы, жаңалықтар.